құрметті оқушылар, ұстаздар, және ата-аналар. Бүгінгі күн ерекше, өйткені біздің мектебіміз тағы бір жылды артқа қалдырып, жаңа оқу жылына қадам басқалы тұр. Здравствуйте, дорогие ученики, учителя и родители! Сегодня очень важный день для нас всех. Начало нового учебного года, День знаний, 1 сентября. Welcome, dear students, teachers and guests. Today is an important day for celebrating the first bell in our school. Дорогие гости, этот 2015 год мы можем назвать особенным, потому что ровно 550 лет назад образовалось Казахское ханство. Ровно 20 лет назад была принята действующая Конституция Республики Казахстан. И в этом году с образования Ассамблеи народов Казахстана прошли 20 лет. В этом 2015 году такими особенными датами мы можем начать третий учебный год. Өткен оқу жылы мектебіміз үшін табысты жыл болды. 176 түлектеріміздің 16-сы алтын белгіге, 4 оқушы ерекше оқу үлгісіне, және 38 оқушы мемлекеттік университеттерге грант қатысты. Және де 19 оқушы шет елде білім алатын болады. Маусым айында өткен мектебіміз Астанада өткен арт фестиваліне қатысып, жүлделі бірінші орынды иеленді. Бұл біздің мақтанышымыз. Осы жылы да жетістіктеріміз көп болады деген үміттеміз. The future generation creates prospects for this country. So if we bring up a good generation, and if we give them high quality education, then there is no doubt that the bright future of the country will come soon. So our main and only task in this school is to try to make our future much better. Today is a significant day to start our school year. And for now, it's time to meet our new students, new friends. Ендеше соларды қошеметпен қарсы алайық. 7-ші Эй сыныбы, кураторы Митетова Айнур Нұғыбековна. Ваши аплодисменты 7-му Би классу и куратору Кадыргалиеве Марал Махсатовне. Please welcome 7-C class with curator Хумарова Зияда Айбекеновна. 7-ші Дей сыныбының кураторы Шахабаева Бақыткер Адылбековзымен қарсы алыңыздар. Встречайте 7-й Е класс и куратора Let's meet 7th F class
көрермендерімізді және де барша оқушыларды осынау айтулы мерекемен құттықтау үшін сөз кезегі мектеп директоры Айтбукешов Айдарбек Төлепұлына беріледі. Қымбатты оқушылар, қадірменді ұстаздар, құрметті ата-аналар. Қазақ елінің ұлттық идеясы, елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев белгілегендей мәңгілік ел бүгін жалпы халықтық саясатқа айналды. Атырау қаласындағы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебі үшінші оқу жылын бастағалы отыр. Бізді бүгін 128 жаңа шәкірт қуантып отыр. Олай болса, елбасының мектебіне алғашқы қадамдарын жасаған оқушыларға қошемет көрсетіп жүрейік. Биылғы мектепке оқушыларды іріктеуге 500-ге тамам оқушы қатысқан болатын. Сол оқушылардың ішінен іріктеліп, сүттің бетіндегі қаймағы жиналды деген сенімдеміз. Алдарыңызда білім әлеміне деген үлкен сіздердің саяхатыңыз тұр, сіздердің көмекшілеріңіз көп. Біріншіден, мына осы мектепте оқып жатқан сіздің үлкен апа ағаларыңыз, онан қалды ұстаздар ұжымы, онан қалды өздеріңіздің ата-аналарыңыз бен өздеріңіздің сыныптарыңыз. Демек, қобалжудың қажеттілігі жоқ. Бұл мектепте сізде әлемдік стандарттарға сәйкес белгіленген бағдарламалар күтіп тұр. Қызықты оқиғалар күтіп тұр. Мен ойлаймын, азғантай уақыттан кейін сіздерде осы мектептің толыққанды оқушысы ретінде өздеріңізді сезінетініңізге кепілдік бергім келеді. Былтырғы оқу жылға сараптама жасайтын болсақ, әрине, былтырғы жыл немен ерекшеленді? Біріншіден, біздің мектеп алғашқы түлектерін шығарды. 176 мектептің түлегі бүгінгі таңда Қазақстан, ТМД елдері, шетел мемлекеттерінің беделді жоғары оқу орындарының студенттері болып атанып отыр. Демек, алғашқы қадам жақсы. Енді биылғы оқу жылда біздің 12-ші сыныптарға, 10-ші сынып бітіретін оқушыларға үлкен сынақ емтихандар тұр, сол емтихандар сәтті өтсін деп тілек білдіргіміз келеді. Пусть новый учебный год для нашей школы будет не менее успешным. И пожелаю всем здоровья. Жана оқушылы құтты болсын.
30 августа 1995 года была принята действующая Конституция Республики Казахстан на всенародном референдуме, со дня которого прошли 20 лет. Конституция Республики Казахстан является главным законом страны, поэтому этот день воистину особенный и важный для нас. Приглашается секретарь родительского комитета школы Тажиева Гульнара Джудаспа. От имени родителей родительского комитета Назарбаев интеллектуальной школы хочу поздравить вас с наступившим новым учебным годом. Желаю процветания нашей стране, успехов и новых достижений нашим детям, учителям, которые дают нашим знания нашим детям и открывают дорогу в будущее. Пускай воплотятся в жизнь все ваши планы и сбудутся все ваши мечты. Бабам, хандықты алғаш құрған, қайындықтың бәрі.
ценны. Соғыс ашты қиын кезең қасерден, табандылы қайсар мінезді халқын көрсеткен. 550 жылдық тарихында самал көпке, бүгінде Қазақстан деген атқа жеткен. Егеменді қазағының байлығы, асыр салып қуанатын бақыты, тәуелсіздікті алып берген батырға. Алғыс айтып мақтанатын уақыты. Рост человеческого капитала в Казахстане – это прежде всего образование и здравоохранение. Сегодня на основе международных стандартов успешно работает Назарбаев университет и интеллектуальные школы. Надо распространять их опыт на всю систему казахстанского образования, подтягивать их уровень всеобразовательных учреждений. Good job.